Жұлдыз болу деген не? Жұлдыз деген кім өзі? Неге қазіргі балалар мен жастардың көбі жұлдыз болғылары келеді? Біз бүгін осы тұрғысында әңгіме қозғаймыз. Армысыздар, ұлттық арнада айту оңай. Біз қалай лайықты емес? Біз сендер қалай лайықтысыңдар? Нұрбол? Нөне? Достан, кеттік. Нұрбол, Олжас, Нұрмұхамет, Нұрсұлтан өз қатарының алды. Сыныптастары оларды біздің жұлдыздар дейді. Кішкентай кездерінен елдің алдына шығып өнер көрсетеді. Сахнаны жатырқау, көрерменнен қысылу деген мүлде жоқ. Жетекшілері Сәкен Сариев 4 жылдан бері осы балаларды өнерге баулып жүр. Қазір олар көңілді тапқырлар клубының мүшелері, жайдарман ойындардың жеңімпаздары, Ресейдің телевизиялық шоуларына да қатысып жүр. Мама! Мама, мама! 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 Әнші болуға, жұлдыз болуға құштар балалар осы Алматының тойларында, осылар жұлдыз. Елдің бәрі шақырады, арнайы барады, кәдімгі әндерін айтады. Қойылымдарын қоят Олжас, Нұрбол, Нұрмұхамет, Нұрсұлтан. Бүгін айтуға болмайды қонақта. Ортамызға шақырып, армандарын, мақсаттарын, ойларын білейікші. Қарсы алыңыздар. Уәлейкум ассалам. Нұрбол. Түрлет. Нұрмұхамет қайда? Нәне? Нұрсұлтан, жүр. Не қыл деп айғайлап жатсың жаңа әлі жерде? Олжас? А, ол жерде ана қара тұртасқа еліктеп жүрген баланы көрсеткен ғой. Иә. Yeah. Сондай әзіл ғой ол өз. Әзіл ма? Иә, yeah, әзіл ғой. Сен өзің кімге еліктейсің? А, мен ешкімге еліктемеймін. Мен өзім актер болғым келеді болашақ. Болды. Болашақта, иә. Yeah. Саған еліктейді шоу. Еліктемейсіңдер ма? Жоқ. Кім саған? Біз ешкім еліктемейміз. Иә. Yeah. Өзіміз болашақта актер болуымыз керек. Өзіміз жұлдыз біз десеңші. Дұрыс. Кино ойнауымыз керек. Дұрыс. Кино ойнауымыз керек. Нөне? Қалың қалай? Сен бізге осыдан 2 жыл бұрын келгенсің. Есіңде ме? Иә. Yeah. Қазір сен үлкен жігіт болдың. Иә. Yeah. Әлі тойға шығып жүрсің ба? Жоқ. Қойдың ба тойды? Иә. Yeah. Қазір қайда шығып жүрсің? Қайда? Сабақ оқып жүрген. Сабақ оқып жүрген. Сабақ қалай? Сабақ. Сабақ болады енді. Бола ма? Ән қалай, ән? Ән. Талдан сал. Сен бір керемет би билемен ғой сол күні, есіңде ме? Иә. Yeah. Биші, би қандай, би қандай? Би қалай болып жатыр қазір? Тамет. Ау. Жақсы. Жақсы ма? Иә. Yeah. Мхм. Бұлай, өзің сол кезде маған айтқансың, кім секілді болам дедің сол кезде? Қайрат Нұртас па еді, Төреғали ме еді? Қазір кімге еліктегің келіп жүр? Кім секілді боласың? Кімге ұқсағың келеді? Серікбол ағамда. Серікбол Сайлаубекке ма? Иә. Сонда әнші боласың ба сен? Иә, билей алмайды. Билей аласың ба сен қазір мында? Иә. Әкел, көрсет биді. Тура Серікболдың биі болып қалды ғой сенің биің. Нұрсұлтан, жасы нешеде? 3-те. 3-те. Сен де ән айтып жүрсің бе? Иә. Қандай әндерді айтып жүрсің? Әртүрлі. Әртүрлі ән айтып жүрсің ба? Тойға барып жүрсің ба? Сен актер боласың ба? Жоқ, әнші боласың ба? Актер боласың. Актер боласың, иә? Актер дейтін кім өзі? Кино ойнайтын адам. Кино. Кинода ойнай ма? Ән айтасың ба? Иә. Айтшы бір ән. Талдырғанды айтып бер. Тағылған жақтанмен өзіңдің теңгеде тасақ келді таласында көрсетемін баласында жақсы ойын көрсетеміз тоқылған. Ой, күшті екен. Негізі жаңа осында ағайларың бар ғой сендердің, иә? Иә, иә. Музыка пәнінің мұғалімі ме? Иә. Сендер өздерің жұлдыз жігіттерсіңдер ғой, солай ма? Енді жұлдыз деген жоғарыда болады, ал біз төменде жүрміз ал. Төменде жүрсің. Оны өнерде жүрген ағаларымыз өздері түсінеді. Жұлдыз деген.
Сәкен Сариев дейтін ағалары бар. Ағаларын шақырып алайықшы, неге қайдадан деп еліктейін деп айтпаңдар, сендер өздерің өз алдарыңа мықтысыңдар деп үйретіп қойыпты. Әйтпесе бұлар еліктейтін әңгімелерін айтып келген, кімге еліктейтіндерін жарайды, сұрамай ақ қояйық. Сәкен Сариев. Сау болсын. Ооо, күлкі бір қас алып жатыр ғой жігіттер. Ама бұлардың кімге еліктейтіндері сен шашылып мен атып көрдім. Яғни сізге. Шәкірттеріңіз бе? Шәкірттерім. Не үйретесіз бұларға? Енді бұларға көбіне сахнада жұмыс, сахналық тәрбие, сахнада квн дейді ғой қазіргі таңда айтқанда. Квн ктк ойындарына осы Талдықорғанда өтетін, осы Алматы облысында өтетін көптеген ойындарда өнер көрсетіп, сол ойындардың жеңімпаздары болып жүр. Бұлар кәдімгі үлкен сахнаға дайындап жүрсіз. Иә. Қазірдің өзінде байқалады, жігіттер өз-өздерін ұстаулары салмақты, сөздері нық, өздерінше жұлдыз. Солай ғой. Ядес берсеңдер сен дей алмай. Иә. Иә. Кішкене қысылып отыр енді кішкене. Бұларды дайындаудағы мақсат не сонда? Дайындаудағы мақсат енді біз мектепте жалпы жұмыс істегенде бос уақытымызды осыларды кішкене жаңағы болатын баланың бетін қақпа белін бу дейді қазақта. Сол айтқандай болатын бала келіп тұрған соң бетін қақпай оларды өнерге кішкене тәрбиелеп, ән айтып үйретіп, билетіп үйретіп кішкене. Сонда бұларды өсірген кезде бұлар ертеңгі күні кәдімгі мықты өнер адамдары болады, солай ма? Өздерінің енді алдына қойған мақсатына байланысты бұлар енді ертең өскен соң ойлары өзгеруі мүмкін. Бірақ қазіргі таңда бұл батырлардың танылған себебі тойдан танылды. Біреуі тойдан, біреуі интернет жүйесінен. Сөйтті, иә? Иә, жалпы жан жақты. Қазір той қалай? Жоқ, тойға қазір сабақ бұларға. Сабақ па? Жазда шығады тойға? Жазда енді аздап жаңағы өнердегі бауырларымыз бар, өзіміздің былай туған туыс деген сол кезде ғана былай шықпаса былай көп. Тойға арнайлап шақыра ма сендерді? Келсеңдерші деп? Арасында? Өнерде жүрген ағаларымыздың тойына барамыз сол. Келіп кетіңдер дейді ма былай? Туысқандардың. Енді қонақ болып отырып кетті. Қонақ болып отырып кетіңдер дейді. Сендерде жұлдыздар қонақ болып отырып кетсе абырой ғой. Солай ғой. Барып кішкене отырып, өнер көрсеткілерің келсе көрсетіп, көрсеткілерің келмесе құтты болсын деп айтып кәдімгі өнердегі ағаларыңа қолдау білдіресіңдер ғой. Енді ол заман сондай. Бұрын бір балалар ғарышкер болғылар келді, иә? Жәкеңдердің жас кезінде, сіздердің замандастарыңыз. Одан кейін ақын мен жазушы болғысы келді көп балалар. Өйткені ақын жазушылардың беделі күшті болды. Бір заман болды, бір елдің бәрі бизнесмен, кәсіпкер болғылары келді. Қазір біздің балалардың көбісі, иә, ол әнші болғылары келеді. Ол жаман екен деп айтуға болмайды. Өйткені өнерді жақсы көреді. Өнер дейтін жаман нәрсе емес. Бірақ біз осы жолда мүмкін бұларға көмектесерміз, біз бұларға жол сілтерміз. Мысалға әнші болғым келеді деген жобаның жүзеге асқанына бір 15 жылдан асып кетті. Солай ма? Жалпы осы әнші болғым келеді бағдарламасы 2002 жылы мен жарыққа шыққан сәтте әнші болатын балаларды біз мектептерді ауыл-ауылдар аралап жүріп сөйтіп бағдарламаға алып келетінбіз. Және сол кездегі бір ерекшелік қазіргі кезеңнен сол бағдарламаға ол кезде бойында таланты бар, қабілеті бар. Шындығында да болашақта әнші болатын, әнші болуға қабілеті барлар көптеп келетін балалар. Сол замандарда. Оны біз халықтың арасында іздеп табатынбыз, хабарландыру жасайтынбыз. Ал енді мынау кейінгі жылдарда менің бір байқағаным осы соңғы 4-5 жылдың көлемінде әнші болғысы келетін балалардың саны қазір мектепте жүрген балалардың 95% мынау әсіресе бастауыш сынып оқитын балалардың бәрі әнші болғысы келеді. Бұл бір жағынан қазір өзіңіз айтпақшы шындығында да қазір өнер адамдарының көптеп өнер саласында өздерін үлестерін қосуы. Екіншіден кейінгі кезде біздің тек даламызды емес қаламызды әнші аралап кетті, әншілер көбейді. Мұның бәрі балаларға әсер етіп жатыр. Және де менің бір жаңағы осы кейінгі жылдарда көптеген концерттік бағдарламалар балаларға арналған фестивальдер, түрлі байқаулар ұйымдастырушылар да көбейіп кетті. Олардың ішінде мамандары да бар. Маман емес, бұрынғы заңгер, бұрынғы жаңағы есепке сап маманы, бұрынғы дәрігер, бұрынғы басқа журналистер, мынау кез келген салада болсын, осы өнер саласы
саласын бір бизнестің бір жолы деп тапқан таныған жандар қолына алып жатыр. Әрине енді сапа болу үшін де сан да керек шығар, бірақ дегенмен де мен осы салада тек қана мамандардың жүргенін қалайтын, сондай өзі кәсіби музыка маманы ретінде өзінің оларға айтатын соншалықты бір бұны сын деп айтуға келмейді шығар, бір назым бар деп айтсам болады. Балалардың өнерге ұмтылғаны өте жақсы. Болашақта әншілердің көбейген ол біз үшін құбақып, бірақ дегенмен де мынау қазақ өнерінің шын айтқан кезде қазақ өнерінің қатарында, әншілердің қатарында дарындылардан гөрі дарынсыздардың басын түсіп жатқан заманы болып отыр, оны мойындауымыз керек. Солардың кейбіреулерінің мысалға репертуары құлаққа да мынау көңілге де жат. Сондай әндердің де көптеп келуі біздің кейінгі ұрпаққа қатты әсер етіп, кері әсерін тигізіп жатыр. Мысалға мен әрдайым айтып жүрем, мәтіні қазақша, әуені өзге ұлттардың, румын, латыш, түрік, индия, енді қарасаңыз, өзге елдің әуендері қазақша әуен болып кетті. Оны қазақша әуен деп қабылдауға келмейді. Сондай әндерге біздің балаларымыз да әуес болып кетті. Және де бұл жұлдыз деген кім деген мәселеге оралатын болсақ, енді аспанда да жұлдыз көп, бірақ оның ішінде жарқырайтындары өзі жеке дара көрініп тұрады. Шолпан жұлдыз, темір қазық демекші, көмескі жұлдыздар да өте көп. Енді біздің балдарымыз осы жұлдыздарға әрине еліктемейді емес, олар еліктейді, әншілердің әндерін тыңдайды. Қаншама балалар әндерін айту керек деп, балалар әндерін жаңа қатарын көбейттік дегенмен де олардың насихаты кемшін түсуіне байланысты жаңа біздің жұлдыз болып жүрген жастарымыздың әндерін күнбе күн радио, телеарна, мынау түгел супермаркеттердің бәрінде күнбе күн телефонда болсын айналуына байланысты, балалардың құлағына, үлкендердің құлағына жетіп атуына байланысты бұл әндердің бәрі балаларды сол эстрада жұлдыздарының қатарына келіп қосылсақ деген армандарына жетелеп алып келіп отыр. Мен мысалға кейбір ата аналарға да айтатын бір назым бар. Өйткені менің алдыма өзім мына мектепте, балалар музыка мектебінде мінекей басшы болғаныма биыл 10 жыл болыпты. Сол арада келіп отырған ата-аналардың кейбіреулері бір теріс пікірмен келеді. Біздің балаларымыз болашақта әйтеуір тойда өлең айтып, нан тапса да әйтеуір сондай бақытта келіп тұрмыз дейтін ата-аналар да келеді. Мен сонда қарасаңыз, бұл өнерді болашақта елдер оны жай ғана той бизнес деп те бағалайтын заманға келе жатқан сияқтымыз. Сол себептен де балалардың бәрінің ән салғанына мен қарсы емеспін, дегенмен де әркімге қабілетіне қарай, әркімге еңбегіне қарай деген сол принциптінде негізі бір дұрыс жағы бар деп ойлаймын. Енді мүмкін біз үлкендер түсінбеуіміз мүмкін, иә, жастардың өздері жақсы қабылдауы мүмкін. Біздің келесі кейіпкеріміз де жас әнші, оның бір музыкалық арналардан беріліп жүрген бейнебаяндарынан бір үзінді көрейікші. Дана Кентай дейтін жас әнші, мүмкін үлкендер танымаймыз, бірақ жастар осындай көп шығып жатқан. Дана Кентай бүгін айтып болмайды қонақта. Келіңіз. Қанша бейнеклипіңіз бар? Менің жұмыс жасап жатқаныма, жалпы сахнаға шыққаныма бір жыл болды. Осы айда бір жыл болды. Сол бір жылдың ішінде 5-ші бейнебаян осы жақында жарыққа шықты. Жарыққа шықты. Байқаймын, клиптер өте сапалы түсірілген. Бишін Әлиев ойнайды ғой, қырғыздың белгілі актері, иә? Иә, біріншісінде жаңағы саундтрек болған. Сол фильмде ол кісі телесериалда ойнаған басты рөлде. Сол жерге менің әнім саундтрек ретінде режиссердің өзі, сол кісі осы әнді ұнатып, жаңағы телесериалға мағына жағынан да келіп тұрғаннан кейін өзі таңдап алды. Сіздің арманыңыз әнші болу ма, жұлдыз болу ма, жоқ бір сахнада өзіңіздің бір ізіңізді, қолтаңбаңызды қалыптастыру ма? Әншілік жалпы менің мамандығым біріншіден. Мамандығыңыз? Мамандығым. Ең бірінші музыкалық мектептен басталды, одан кейін музыкалық колледж, консерватория. Осы биыл Жүргенов атындағы академияда магистратура. Өнертану ғылымының магистрымын. Яғни сіз осы салада кәсіби мамансыз? Иә. Кәсіби мамансыз. Бірақ кәсіби мамандардың бәрі бірдей
мындай жұлдыз болуға, енді елдің алдына шығуға, танымал болуға ұмтылмайды. Бірақ ұмтылмағанда қалай енді? Жалпы кішкентай кезімізде біз не үшін бардық? Сол әнші болу үшін, сахнаға шығу үшін бардық қой енді. Сондықтан біздің мұғалімдер айтып жатады енді. Ол сіздер жаңа оқуды бітіргеннен кейін үлкен сахнаға шығып, соның ішінде әндеріңіз халыққа ұнап жатса, және де кәдімгі жұлдыз дейтіндей дәрежеге жетіп жатсаңыздар, ол сол оқудың кульминациясы жалпы. Биік шыңы деп айтады. Сондықтан оның ішіндегі оқып жатқанның барлығының, оның ішінде әншілікке баратын адамдардың барлығының арманы ол сахнаға шығып әнші болу. Жұлдыз болу. Сахна дегенде көп емес, кәдімгі елге танымал болу. Енді сол айтуға болады шығар. Қазір қалай танымалдығыңыз? Бір жылдың ішінде қай деңгейге жетті? Енді мен дәл осы бір жыл бұрын осы қараша айында сахнаға шығып жүрген кезімде енді ұмыттың қалайдан жаңа көпсі түрімді білмей жатады, жаңа әнді естіген, радиодалардан естіген, соны біліп жататын тұғын. Ал енді осы бір жылда кәдімгідей кеше Астанаға барып қайттым, түсірімдер болды, жаңағы ән айттым да, сұхбатта бердім. Сондықтан журналистер де, жаңа көрермендердің барлығы демей қояйын, бірақ бір 40%, 30% адам. Мына әншілердің көбісінің дауысын компьютер кәдімгідей жасап береді дегенге сеніп қалғанбыз ғой бәріне. Сонда бір жас дарын шықса, иә, мейлі ол сіз секілді бір жастарын шықса, біз бір күмәнмен қараймыз да, әй, сол дауысы бір компьютерді жасап берген шығар деп. Мүмкін бір екі шумақ болса да бір ән айтсаңыз, біз дауысыңызды, тембріңізді мамандар отыр өздері бағалай жатады. Ұмыттың қалай ән айтып берейін. Композиторы Бауыржан Ескенбеков, сөзін жазған Ринат Зайдов. Еркімді алып менің, қайғыға салып мені, кету үшін жолығып қалып едің. Тағдырласым бол алмаған жан, сағымдайын жоғалған арман. Ұмыттың мені қалай, мені қалай, қалды ма сол сезім сөніп оңай, сөніп оңай. Жүрегіңе жүрсін түгіп арай, түгіп арай. Сағыншам менің. Біз енді мектеп оқушыларынан сұраған едік. Кім жұлдыз деген кім? Кімді үлгі тұтасыздар деп, не дейді екен, не деген екен, тыңдайықшы. Жұлдыз деген менің ойымша халқына қалаулы, еліне елеулі, яғни өз отанына еңбек сіңірген адамды жұлдыз деп санаймын. Мысалы, біздің жұлдыздарымыздың бірі Жанар Дұғалова. Менің сүйікті әншілерімнің бірі Мадина Садуқасова. Оның өлеңдері, өзінің дауысы, жанды дауыспен айтқан кездегі әндерінің барлығы керемет естіледі. Мен Төреғали Төрәліге, ол әндерді жақсы айтады, мен соның әндерін көбінесе тыңдаймын. Мен үшін жұлдыз 91 деген топты алсақ болады. Мен оларға еліктеймін, маған олардың образдары және әндері өте қатты ұнайды. Мен үшін жұлдыз ол Бибігүл Төлеген апайымыз. Ол қазіргі таңда көп сол Бибігүл апайымызға еліктеп жүрген әншілер өте көп. Сол апайымызға ұқсап көптеген барлық жұлдыздардың ұқсағанын қалаймын. Мен үшін жұлдыз дауысы бар, халқына еңбегін сіңірген, мысалы Қайрат Нұртас. Мысалы мен көбінесе соның әнін тыңдаймын. Жалпы жұлдыз деген кім? Кім? Соны айтайықшы, біз балаларға түсіндіріп айтып берейік. Өнерге келген адамның барлығын, сахнаға шыққан адамның барлығын жұлдыз деп қабылдай беруге болмайды. Ол жұлдыз сахнаға шыққан адам. Сахнаға шыққан адам өзін өзі тежеу керек. Көп деген нәрселерден, өзінің оғаш мінезінен, нашар қылықтарынан. Өйткені ол нашар қылықтарымен де, жақсы нәрселерімен де үлгі болып отыр. Тоқтаусыз, еріксіз ол үлгі болатын адам. Ал енді сахнаға шықтың екен, өзіңді өзің ұста, сенің қазақ халқың қандай еді? Халқыңа не бере аласың сен? Халқыңды артынан ерте аласың ба? Ерте алмайсың ба? Онда тоқтат.
өнерге шын жаны ашса, онда тоқтат. Мәселен, мынандай нәрселер бар. Кім өзінің бір жақсы қылығымен, адамгершілігіменен, жақсы сөзіменен халыққа үлгі болып атса, ана бір қыз айтып қалды жаңасы осындай бір әңгімені. Онда ол жұлдыз. Ал егер де қазірде көптеген әншілеріміз бар, ол продюсерін сатып атса, қыз бала жалаңбас мына жақтан сахнадан шығып тембексін шегіп тұрса, әйелін тастап баласы қасына қаңғырып жіберіп атса, болмаса күйеуінен ажырасып кетіп атса, ол жұлдыз емес, ол індет қазаққа келген. Біз осыны ойлауымыз керек. Өйткені сен адам қарап тұр. Мәселен, менің достарым бар. Лұқпан, Сәкен Майғазиев, осы Мейрамбек жоғымен бөліп алғым келеді, үнемі. Өйткені бір күнім Лұқпан екеміз отырдық. Содан кейін жүре беріш деп бір нәрсе айтып қалдым әйтеуір. Сөйтіп, жақсы киім киіп шығайын деді. Мен көшеде көрген кезде Лұқпан деп қарайды ғой деді. Мен көйлегім кір болмау керек деді. Қараңызшы, көшеге әшейін шығып баратыр. Бірақ ол бүкіл киімінің бәрін мұнтаздай болып. Одан кейін Лұқпанды қарасаңыз, бос онда бір жылы. Жұрттың бәрі Лұқпан шыққаннан жапалақ ұрады, жақсы көреді. Қараңызшы, ол өйткені іштей халқын сыйлайды. Іштей ол дайын. Сырттай ғана емес. Іштей халқын сыйлайды. Жақсы көреді. Және халқына жаман болып көруге ешқандай тырыспайды. Сәкен, керек болса бір күні Қытайда ресторанда отырдық, Сәкен Майғазиев екеуміз. Кока-кола ішпей қойды. Ал Мейрамбекті айтайыншы мен. Бір күні Алтынбек ағамыз екеміз Қоразбай ағамызға сөйлесіп отырамыз. Сонда айтты, адам деген азамат болу арқылы ғана халықтың жүрегінде қалып кетеді екен ғой деді. Мына Мейрамбек менің шәкіртім деді. 40-тан асты жасы деді. 40-тан асты. Әлі күнге дейін жаман қылығын Алтынбектей ұстазына көрсетпейді екен де. Қараңызшы, қандай үлгі. Ол ағаны сыйлаудың, ұлтын сыйлаудың үлгісі Мейрамбек. Айналайындар, қазір сізбен біздің кесірімізден қазақтың қыздарының портреті қыпша бел, аршын төс, алма мойын, қиғаш қас сондай болып кетті. Мен сондай болып кетті. Біздің қазақтың қыздарының портреті ұят, ар, инабат, ондағы парасат кішілік емес пе? Сендер жазыңдар, мен сенің қиғаш қасыңа емес, сендегі ұятыңнан ұялып тұрмын деп жазыңдар сендер. Біздің қыздарымыз ұятты үйренсін. Біздің қыздарымыз арды үйренсін. Ей, сендегі арың менді жасқайды. Асқар таудай арыңның алдында мен шағылысып келе алмаймын сенің алдыңа. Сенің арың аппақ қардай ғой деп жазыңдаршы. Біздің қыздарымыз соған еліктесінші. Қыздарды біз өзіміздің мына кішкентай қыздарымыздан саутамтық қалдырмай бара жатырмыз. Мәселен, енді айналып көңілі келмесін. Өте мықты әнші екенсің. Мына қыз байқап тұрмын, дауысы қалай, фальш жіберіп жатқан жоқ, нота мен нотаға түсіп жатыр. Тамаша әнші. Бірақ қыз, қазақтың қызы қашан жігіттің жоғалтып алған жігітін ойбайлап артынан жоқтап еді. Айтыңдар, шайналайындар. Қазақтың қызы ондай болған кезде мұңаятта қояды, сыртына сырын білдірмейді қазақтың қызы. Ойбай жігітім, қайда кеттің, қайда тастап кеттің, мені мұңайту үшін келіп бедің, ойбай. Оны жігіттер әйтеуір бір базы ешкен біреулер айтуға болады енді. Қыз баласын ойбайлау қағандай қақсы бір айналайындар ау. Одан кейін мыналардың бәрі ойбайлайды ғой, осы қыз ойбайлап жатыр деп. Ринатқа айтса болады. Ринатқа айтса, Ринат мықты ақын ғой. Ол қалаған содан кейін ойбайлатып жазып берді ол. Бұл жерде қазақтың қызын білмеймін. Біздің қазақтың қыздарында жаны бар, біздің қазақтың қыздары да жылайды. Сондықтан оны жігітке барып жыламай, әнмен сол мұңын шығара алса, неге сол әнді айтпасқа? Білмеймін. Менің ойымша сондай сияқты. Біздің де жанымыз бар. Мен қазақтың қызымын, мен де жылаймын. Я, ондай нәрселер сезім болды, әрине жастықпен. Білмеймін, сіздер сондай үлкендер көбінесе сондай нәрсе қойып қояды. Біздің қазақтың қыздарынан да біздің қазақтың қыздары адам біріншіден. Жаңағы жазып бір мұң жүректің дәптеріне деген сөзде тұрған, астарлап айтып тұрған сияқты. Астар сияқты бізде. Құлағыма өкпелеп отырмын да мен өзімнің. Неге? Білмеймін, менің талғамымда әншілер бөлек болатын. Қазіргідей жаңағы дауыстың жетпей қалған екен, диапазонның төмендігі екендігін соншалық
әлде бір иірім көрсеткісі келгенін түсіне алмадым мен. Шынымен мен мынау ән таңдауда моддан қалып бара жатқан шығармын. Менде музыкалық білімім бар. Менде балалардың музыка тәрбиесіне өзімше атсалысып жүрген, талғам тәрбиесіне атсалысып жүрген тәрбиеші педагогтардың бірімін деп санаймын өзімді. Мына кісі айтып жатыр ғой, жұлдыз деген кім деп. Жұлдыз деген кезінде кімдер болды? Жұлдыз, шығыс жұлдыздары дейтінбіз, анау Әл-Фараби бастаған топтарды. Ол кезде ғылым, білім халыққа қажет болды. Оны игерген адамдар санаулы болды да, оларды жұлдыз деп санады. Әл-Фарабиіңіз, Яссауиіңіз, Мұхаммед Хайдар Дулатиіңіз, Қашқариіңіз, Фирдаусиіңіз сияқты өнерде, ғылымда мықты орны қалған халықтың анау алдында тұрған сөнбес жұлдыздар. Одан кейін жұлдыз деп кімді айттық? Аққан жұлдыз деп Шоқан Уәлихановты айттық. Қазақтың жай қарапайым ел емес екенін жас кезінен соның ғылымын көрсетіп аққан жұлдыз деп атадық. Енді жұлдыздардың критерийлері төмен түсіп кетті. Түсіп кетті ме? Төмен түсіп кетті деп ойлаймын. Жаңа мына балаларды айтып жатыр ғой, жұлдыздар аспанда болады, біз жердегі жұлдыздармыз деп. Иә, енді балаларға не үйретсеңіз соны айта береді ғой. Танымал болғысы келеді, ол неден? Ол біздің білім беру жүйемізде біз балаларды тұлға болуға тәрбиелейміз. Тұлға бол, сен ішіңде менің бар, сен ерекшесің, сен өзіндік ерекшелігіңмен көрінуің керек деп айтамыз. Бұл бір жағынан жақсы. Бұл жақсы. Бір өлшемменен, әр нәрсенің өлшемі болу керек қой. Ал енді ол сол өлшемнен кетсе, жұлдыз ауруына ұшырады деп айтып жатады ғой. Өзімшілдікпен ауыра бастайды адамдар. Эгосы басып кетеді де, өзімшілдікпен ауыра бастайды. Иә, өнерге әркімнің бар таласы дейді. Әркім өнерпаз болғысы келеді. Әркімнің бойында жасырын талант жатыр. Әркімнің ішінде айтады, дарынсыз адам жоқ, дамталмағандар ғана дарынсыз дейді. Әркімнің бойында жасырын талант бар. А мынау қазіргі жастардың әсіресе, осы бір мен үнемі айтып жүремін, индиго деген тақырып бізде жабық тақырып болып тұр. Бізден басқа әлемнің бәрі зерттеп болды қазіргі балалардың таланттылығы туралы. Біздің қазіргі балалардың 95% индиго балалар, бұлардың бойында жасырын жатқан тіпті көп талант бар. Енді солардың өнер арқылы шығып өздерінің потенциалдарын, өздерінің әлеуеттерін көрсетіп жатса, бұл жақсы. Жаны қалаған іспен айналысып жүрген жақсы. Бірақ сол үшін мен жұлдыз болам. Сол үшін өзімнің жеткен жерім менің жұлдыздық деңгейім деп ана үлкен өнерді әкеліп, Бибігүл Төлегенова менен қарапайым бір әншілерді айтып жатыр ғой, енді солар деген сонымен бірдей мен үшін жұлдыз мынау, мен үшін жұлдыз мынау деп айтып жатыр. Енді олар да өзінің деңгейінде айтып жатыр ғой. Жұлдыз деген кім? Жұлдыз деген ол құбылыс болды. Жұлдыз дегенше қайталанбас құбылыс. Халық үшін, ел үшін, болмаса бір артықшылығымен халықтың көкірегінде қалып кеткен, халықтың ойында қалатын орны бар, оны ешқашан ысырып тастай алмайтын адам ғана жұлдыз болу керек. Лаура Қынтаева дәстүрлі әнші. Әркімнің өзінің, мысалы енді кішкентай балаларды тәрбиелеп жатыр ғой. Мен өзім де анамын, өзім де балаларымды тәрбиелеп жатырмын. Менің де балаларым ән айтады. Әнді айтқызбай, ол әнші ән айтқаннан жас баланың ол кейін әнші болып кетеді деген емес. Ол балаға сіңіру керек. Сен осы өнеріңмен, әніңмен, басқа мейлі биіңмен, күйшілігіңмен сен қоғамға керексің бе? Сені қоғам қажет ете ме? Сен қоғамнан өзің орныңды ала аласың ба? Екіншіден мен ойлаймын, негізі біздің жаңағы танылмай жатырмыз дегені, ол жаңағы үйдегі анаға, ата-анаға байланысты, жаңағы талғамға байланысты деді ғой. Негізі Запорожды машина бар, көлік. Соны Запорожды көрсетіп, осыдан артық көлік жоқ десе, бізге мін совет үкіметі бізге Ниваны көрсетті, Запорожды, Жигулиді көрсетті, Волганы көрсетті, одан басқа жаңа Москвич, УАЗ көрсетті. Осыдан артық машина жоқ деді ғой, автокөлік жоқ деді. Соған сендік қой біз. Сондықтан бұл жерде одан артық дүниені көрсетпесең, оған сенбейді бала. Сол бұл жерде мәселе. Біз соларды жылтыратып көрсетіп жатырмыз. Қайтып айналып кеп алдынан сол шыға береді. Содан кейін осы жақсы екен деп ойлайды ғой бала. Дұрыс.
қарындасының айтатын ойы. Мен енді өзім жаңағы музыкалық мектепте дәстүрлі жаңағы терме бойынша оқыдым. Ең бірінші консерваторияда мен жалпы дәстүрлі әншімін. Дәстүрлі бітірдім, магистратура бойынша да дәстүрлі ән бойынша. Ұстазым Дүйсенбек Өмірәлиев, одан кейін Тілеулес Құрманғалиев, академияда Рамазан Самғазиев болды. Енді біз жаңағы консерваторияда үлкен концерттер ұйымдастыратын кезде, жаңағы арт менеджмент деген мамандықта балалар оқиды. Олар кәдімгі сол концертті ұйымдастырады, үлкен концертті. Соның ішінде көбінесе басым болып кеткені жаңағы эстрадный жаңағы әндерді шығарады, фортепиано тартатындарды шығарады. Сондай шығарады дағыны дәстүрлі әнге бір 5 минут бөледі. Ол 5 минуттың ішінде 5 әнші немесе 6 әнші шығады дағыны бір-бір әр әннен, әр мектептен, мысалы мектеп әртүрлі ғой, ән шашу жаңағы. Арқа мектебі бар, Батыс мектебі бар, Жетісу мектебі бар. Әрқайсысы бір шумақтан ғана айтқызады мысалы. Сол кезде біз сұрадық, неге бізге олай жасайсыңдар? Біз мысалы бір әнді жаңағы басынан аяғына дейін айтқымыз келеді, әр мектептен әрқайсысын айтқымыз келеді деп. Сол кезде айтты, сендерде ізденіс жоқ, мұғалімдерінде де ізденіс жоқ, өйткені эстрада әншілері ізденеді. Ең соңғы тиынына дейін киім тіктіреді, креативті киім тіктіреді, ешкімге ұқсамайтын нәрсе істейді, соңғы ақшасы болса да барып клип түсіреді. Дәстүрлі әншіден кім ондай нәрсе істеп жатыр? Баяғы ана бір мұғалімді айтты, енді атын айтпай қояйын, сол мұғалімің мен оқуға түскен кезде соны киіп жүрген жаңағы бір жаңағы несін сәукелесімен болды, сонымен жүр. Одан басқасын ол киімді көргің де келмейді. Дәл сол кісімен келіспеймін. Сахнада әдемі болуың керек дейді да, енді жаңаша қылып қазақи киімдерді қызығатындай қылып тіктірсе, әнді де сол репертуарды ғана айтып жүре береді, репертуарларын жаңартса деп айтты сол кісі. Ол бір адамның пікірі. Енді сіз қазір мүйізі қарағайдай деп айтайықшы, қазіргі біздің осы қазіргі қоғамда өмір сүріп жатқан Айгүл Қосанова, әр мектептен айтайын, Ардақ Исатаева, Шолпан Даржанова, Нұржан Жампейсов, Еркін Шүкіманов, Бейбіт Мұсаев, бәрін айтқанда, Ерлан Ырысқалиев, бәрінің де сахналық киімі адамның аузын ашып, көзін жұмардай. Біздің келесі кейіпкеріміз 2006 жылғы Қазақстан аруы және 2007 жылғы әлем аруына қатысқан Гауһар Рахметәлиева. Сюжет көрейік. Гауһар Рахметәлиева осыдан 10 жыл бұрын Қазақстан аруы атанған болатын. Бір жыл өткен соң Мексикада өткен әлем аруына қатысады. Еліміздің ғана емес, әлемнің сахналарынан көрініп жүрген ару бір күнде модельдік мансабынан бас тартады, көпшіліктің көзінен таса қалады. Жалт-жұлт еткен жұлдызды өмірден бас тартқан ару 21 жасында тұрмысқа шығады. Киелі шаңыраққа келін боп түскен Гауһар ата аманатын орындауға тырысады. Көз тірісінде қайынатасы Әшірбек Сығай, көп балалы болыңдар, жаңа ұрпақ өсіріңдер деген екен. Ол қазір 4 баланың анасы. Осыдан 10 жыл бұрынғы Қазақстан аруы, ал бүгінде 4 баланың анасы Гауһар Рахметәлиева бүгін қыздар іңкәр және дегдармен айту ойға арнайы келіп отыр. Ортамызға шақырайық. Қарсы алыңыздар. Үлкені кім? Аңсар, олдың үлкені ме? Аңсар екіншісі. Кәусар деген қызым үшіншісі. Аха. Және де бір жастағы дегдар деген кішкентай қызым бар. Кішкентай, иә? 4 бала. Сіз 2006 жылы Қазақстан аруы болдыңыз. Ол кезде сіз актриса болсаңыз да болар еді, жаңа модель болсаңыз да, дизайн немесе сондай сән бизнесінде жүрсеңіз де болатын еді. Бірақ солардың бәрінен бас тарттыңыз да, сіз отбасылық өмірді қаладыңыз. Иә, енді мектеп бітіргеннен кейін мен осы конкурстың әсем әлемі дейді ма, сол әлемі мен енді қоршап алып, мен сондай қызығушылығым болды, сол конкурстарға қатысып ары қарай сахнаға шықсам деген бір ойым болды. Енді жастық шақтың қызығушылығы деп ойлаймын оны. Осы Қазақстан ең бірінші конкурсым осы Атырау мұнай және газ институтында қатысқан едім. Атырау мұнай және газ институтының аруы болып,
сосын ары қарай қалалық байқауға мен шақырып оған да қатысып, оған да жеңіске жеткеннен кейін ең басты енді арманым Қазақстан аруына қатысу еді. Ойламаған жерден жеңіске жеттім. Жеңіске жетіп ары қарай әлем аруына бардым. Енді әрбір қыздың өмірінде әрбір сәті болады. Сол кездегі Қазақстан аруы болған кезде енді дайын жұлдыз едіңіз ғой. Ол Қазақстан аруы дейді, киноға шақырады, әртүрлі. Оны болды бір жыл бойы. Я қатыстым. Түрлі-түрлі жобаларға қатыстым. Конкурстардың жүре ретінде де шақырып жатты. Теледидарға басы болғаннан кейін, күйеуі шыққаннан кейін бәрі қалды. Сол кездегі мақсатым менің енді орындалды. Ары қарай мен енді тәжімді басқа келесі қызға ұсынғаннан кейін өзім алдыма тағы да оқуым бітіріп тұрмысқа шығу деген мақсат қойдым. Сол мақсатыма енді жеттім деп ойлаймын. Бір заманнан қалып қалған қалай жұлдыз бола алмадым деген ойлар болып қалды. Жоқ, ондай болған жоқ. Енді әйел бақыты ол өзінің отбасын құру деген құру еді. Мен өзім тұрмысқа шығып балалы болып, көп балалы болып жанұя болғанды армандайтынмын. Дана, қыздың жасы сұрамайды, бірақ нешеге келдің қазір? 18-де. 18-десің. Қыздың жасы 18. Бірақ тұрмыс құру негізі ой болды. Ой болды. Ой болды. Оқуымды бітірген кезде, консерваторияны бітіргенде бір, колледжімді бітіргенде бір ой болды. Консерваторияны бітіргенде тағы бір ой болды. Магистратураны бітіргенде тағы да сондай ой келді. Бірақ мен өзім ойладым. Мен сахнаға жалпы осы мақсатым ғой. Мен бұл кісі айтып отыр, мен мақсатыма жеттім, болды, одан кейін тұрмысқа шықтым. Мен әлі мақсатыма жеткен жоқпын. Сондықтан мен мақсатыма жетпесем бақытты адам болмаймын. Сондықтан мен бақытты болмасам басқа адамды бақытты қыла алмайтын сияқты болдым. Сондықтан дұрысы мақсатыма жетіп барып, ертең жұлдыз болам деп жүрген кезде, сіз 18-ден асып 19-ға жеткен кезде уақыт өтіп кетпей ма деген қауіп бар да? Бұйырған кетпейді деген бар. Сондықтан Алла тағала егер біреуді бұйырып тұрса, ол міндетті түрде. Әр нәрсенің өз уақыты бар, әркімнің өз бақыты бар, соны жіберіп алмау керек дейтін жәнібек бар. Үйдегілер күнде айтады оны. Айта ма үйдегілер? Жас ақын Шерхан Талап бауырым отыр. Кезінде осыдан бір 30 жыл бұрын ақындардың аты мынау аспанға шығып тұрған кез еді. Қазір ақын десем, осында Шерхан дейтін талантты ақын бауырым бар десем, көп адам оның үстінде мына әсіресе мектеп оқушылары танымауы мүмкін. Бірақ ол сенің сендердің ақындардың осалдықтарың емес. Бірақ заман қазір басқаша. Біз қазір басқа адамдар жұлдыз, әншілер жұлдыз. Бұл енді бір қоғамның қажеттілігі де шығар, бір белгілі бір дәрежеде. Дегенмен мынадай нәрсе ғой, бұл негізі үлкен идеологияны қажет ететін нәрсе. Мысалға жастар кімге еліктеуі тиіс деген сұрақта белгілі бір тұлғаларды ұсынуы қажет, тіпті керек болса қолдан жасап беруі қажет негізінде. Ақылдастан дұрыс айтып отырмыз. Мысалға Қазақстан барысын өзіміз ұйымдастырдық мысалға. Одан кейін қанша ақша бөлінді соған, қаражат тігілді. Одан кейін ауылдағы жас балалар Қазақстан барысы болғысы келді. Соған ұмтылды. Ал енді ойлап қараңыз мысалға, бір Корейдің жігіттері, майысқақ жігіттеріне ұқсас жігітке еліктеген дұрыс па, әлде жаңа атпалдай өзіміздің азаматтарды үлгі тұтқан қажет пе мысалға? Ендігі бір нәрсе былай ғой, мысалға жаңа насихат туралы әңгіме болды. Бұл негізі теледидардағы насихат, сосын әлеуметтік желілердегі, интернеттегі насихат. Былай қарасаңыз, қазір бүкіл телеарналарда әншілер таңертеңнен кешке дейін билеп төстеп алған, былай қарасаңыздар. Бәрі тіпті бір белгілі бір шоу бағдарламалар, жеңіл желпі телебағдарламалар көп жүреді бізде. Негізі өзінің бір, былай айтуға болады ғой, әнші жастыққа үлгі бола ала ма, актер үлгі бола ала ма? Неге олардың бүгінгі жұлдыз жоғары, неге оларға орын береміз теледидардан? Неге? Өзінің бір әлеуметтік саяси жағдайға бір өзінің пікірін айта алмайтын, өнер, мәдениет туралы бір өзінің ойын сабақтай алмайтын, былай қарағанда сөзінің мағынасын сезініп айта алмайтын әнші кімге үлгі бола алады? Қай жасқа үлгі бола алады деген нәрсе. Алмаз деген асыл тас бар. Ол өте қатты, сондай бір өте нәзік тас, өте бағалы тас. Иә, бірақ сол тасты, бір грамм тасты алу үшін ол кәдімгі бір тонналаған
таста өңдейді, соның ішінен алады. Сол бір тас. Бірақ сол тас өте бағалы, тіпті құны өте қымбат. Сондай-ақ қолдан жасалатын әшекей гауһар тасы секілді әшекей тастар бар. Бірақ оның ара жігін ажырататын білгір адамдар, зергер адамдар ғана. Біздің қоғамда қазір жылтырақтар өте көбейтіп алдық. Бірақ біз жаңа өздеріңіз айтқан талғамның аздығынан әлде жоқтығынан соның бәрін бір қымбат гауһарға теңеп жүрміз. Бұлай жалғаса беруі мүмкін емес. Бір қоғамның талғамын қалыптастырып, адамдардың талғамын қалыптастырып, ненің алтын, ненің күміс, ненің қола екенін ажыратып алу керек. Әйтпесе біз балаларды, жастарды адастырамыз. Айтуға оңай. Аман сау болыңыздар.